Жалғастырайық. Мақтарал ауданындағы тасқын судан жапа шеккен азаматтарға жан жақты көмек көрсетілуде. Жалпы 24 эвакуациялық пунктке жайғастырылған адамдардың денсаулығын бақылауға алу үшін 147 медицина қызметкері жұмылдырылған. Осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек қазір бізбен тікелей байланыста. Жандос, өңірдегі ахуалды білсек дейміз, халыққа тағы қандай көмек көрсетілуде? Жамбыл медицина мамандары эвакуациялық бекеттегі азаматтарға тәулігіне 24 сағат бойы көмек көрсетуде. Олардың 28-і дәрігер, 89-ы фельдшер. Дәрігерлер азаматтарға тұрақты түрде COVID-19 вирусының алдын алу шаралары жөнінде түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Сондай-ақ эвакуациялық бекеттерде жатқан азаматтар арасында коронавирус індетінің таралуын болдырмау мақсатында 22750 медициналық бетперде, 14450 қолғап, 800 литр антисептик, 500 литр дезинфекцияға арналған сұйықтық және басқа да қорғаныс құралдары үлестірілді. Бұдан бөлек штаб мүшелері тасқын судан зардап шеккен мақтаралдықтарға қол ұшын созып қолдау білдіріп келетін азаматтар еліміздің әр аймағынан хабарласып жатқанын айтады. Мәселен, салиқалы орта қоғамдық қоры кеше 20 тонна азық түлік жіберді. Оның ішінде азық түліктен бөлек 18 түрлі жеке бас гигиенасына қажетті заттар мен балаларға арналған тәттілер де бар. Осындай қиын жағдайды естіп отырып әрекет жасамау азаматтарымызға сын, дейді қор басшысы Қайрат Құдайберген. Салиқалы ұрпақ қоғамдық қорынан келген 20 тонна жүк түгелімен Атакент кентінде орналасқан арнайы қоймаға түсірілді. Қордың мақтарал ауданына деген көмегі мұнымен шектеліп қалмайды. Сонымен қатар қор атынан Түркістан корпоративтік әлеуметтік даму қорына 200 миллион теңге аударды. Көрсе көл демекші, түсіктеу ағайын бұл қиындықты да ел болып еңсеретінізге сенімді. Жамбыл? Жандос, көмекке қатысты түсіндік. Енді бір сұрақ, жалпы судың келуі тоқтады ма? Адамдар үйлеріне оралып жатыр ма? Әрине, судың келген тоқтады болды деп айтуға әлі ертерек. Дегенмен, бірақ су көбейіп те жатқан жоқ, сол бір қалыпты деңгейде тұр. Кешегі күні 17 мың тұрғын, яғни Ақжол менен Мырзакент ауылдарының 17 мың тұрғыны қауіптің беті қатқандықтан үйлеріне қайтарылып жатыр қазір. Ал енді қауіп төніп тұр деген тағы 5 ауылға кеше сондағы төтенше жағдай қызметкерлері, еріктілер, тағы басқа азаматтар жұмылып ауылдың шет шетіне бөгет салу арқылы 5 ауылға судан келіп тұрған қауіп сейілді. Жамбыл? Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге саламыз, Жандос Жұмабек бізбен телефон арқылы тікелей байланысқа шықты.